Ал қоныстарыңыз құтты болсын. Ал қоныстарыңыз құтты болсын. Қасымхан Мединаев отбасымен жаңа үйге көшіп кіргені кеше ғана. Енді төрт баласының әр қайсының өз бөлмесі бар. Нұрлы жер бағдарламасымен салынған коттедж үйде барлық жағдай жасалған. Әскери қызметкер тұрақты баспанасы болмағаннан кейін ұзақ жыл пәтер жалдап келді. Енді арнайы бағдарламамен баспанаға қол жеткізіп, қуанышымен бөлісті. Нұрлы жер бағдарламасы бұның бір несі жерде очередьте тұруым керек болды. Мен жерде очередьте тұрған болатынмын 2010 жылдан бері. Соның арқасында міне осындай баспана алып отырмыз. Жоғары бас қолбасшымыз елбасымыздың бастамасымен және қорғаныс министрлігінің қолдауымен осындай баспанаға қол жеткізіп отырмыз. Қорғаныс саласындағы қызметкерлер мемлекеттік бағдарламаға қатысу тиімді екенін айтуда. Өйткені несиені әскерилердің отбасы мүшелеріне берілетін ақшалай компенсация арқылы жабуға болады. Алғашқы жарнаның пайызы да төмен. Бүгінгі күн Ақтөбе облысында 50 әскери қызметкер баспанаға зәру. Былтыр 6 қызметкер мемлекеттік бағдарлама арқылы баспаналы болды. Ақтөбе облысында облыс әкімінің бастауымен Бердібек Машбек Сапарбаевпен өткен жылы жиын өткізіліп, сол жерде тапсырма берілген. Осы облыс басшымыздың арқасында бүгінгі таңда әскери қызметшілерді баспанамен қамтамасыз етудің 10% жергілікті әкімшілік бүгінгі таңда төлеп отыр. Әрине, кеңес одағы тарағасан көптеген қиыншылықтар бізде де болған. Мысалы, біздің кездерімізде баспанаға өзіміз қаржы төлейтінбіз. Бүгінгі таңда барлық әскери қызметшілерге жағдайлар жасалған, қаржы төленіп жатыр. Бұл қаржы айлықтан басқа осы тұрғын үйлерге жалпы төленіп жатыр. Өңірде 7-20-25 бағдарламасымен қамқор баспана және жас арман жобасы іске асып жатыр. Жас отбасылар мен мемлекеттік қызметшілер және жекелеген санаттағы адамдар үшін алғашқы жарна 2 есеге азайды. Ол үшін жергілікті әкімдік 20% жарнаның жартысын субсидиялап жатыр. Венера Серғазина, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.